Мақтан шақырдым деген ба? Осылай деген. Ал, рахмет, жаным, сіздердің көп рахмет. Күшті болды. Бәріміз шок. Енді кеше қарап жүрмін да, енді сырттан бүйтіп қарап қалсам, анадай байқалады екен. Ана жаққа қарайын десең, шулап жатыр, жұрт шабысып жатыр. Біздікілер ерекше. Мен айтамын, біздің Астана қыздары бәрі статная, статная. Ол киімнен бөлек, өздерінің ерекшелігіне қарасаң, ұстағандары, әдемі болып жүрістері, бір селтең қолтаңы жоқ, бәрі өзінше бір ерекше, оригинал болып жүрді. О! Мәне, Астана десе, шұғанақ Астананың қыздары ерекше екен. Тағы сол өзіміз сендерге қарай бермей, анда қатты қарамаппын негізі. Әрқайсысына қарай беремін, қараймын, сол шеттен жүреміз ғой, тас еле. Шеттен билеп, шеттен билеп, қайтып отырамыз. Қосыла алмаймыз ана жаққа. Өзімізбен өзіміз неміз не қылмай жатыр да, бір бірімізге.